Қалайсыңдар, достар? Сендермен Мико Геймс. Бүгін біз Skyblock-ты басынан ойнайтын боламыз. Өткен Skyblock, білесіздер, не істеп қалған болатын, удалить етіліп қалған болатын өзімен өзі. Енді бұл жолы бұл қолдан істеген не емес, достар. Мен бұны не арқылы істегем? Постройка для Майнкрафттан істегем. Оны мен асырғым келген төбеге қарай, бірақ ол белгілі жылдамдықтан аспайды екен. Енді осы нені бастайық. Мына нелер шыға ма екен? Семена пшеница пока шықпайды екен. Семена ешқайсысынан шыққан жоқ, достар. Біреуі шықса, жетеді бізге, достар. Өткенгі неде не шыққан болатын? Бізде сандық шыққан болатын. Осы сандықты да іздейтін боламыз. Сандық шығу керек қазір. Қазір ағаштарды бітіріп тастайық, достар. Так, бізде кровать та жоқ. Олардың бәрін көре жатармыз, достар. Кровать шығу керек. Ал уақытша біз ағаштарды істейтін. А, достар, біз, айтпақшы, көрдіңіздер, мен 2020-ны ойнамаймын енді. Осы MSP-ді ойнайтын боламын, достар. Мен сосын барып, қараңыздар, MSP-ді жаздырып алдым бүгін. Так, бір верстак, бір мынандай, мынандай верстактан қалған істейміз. Кирка алып алайық, достар. Ең бірінші керекті кирка и меч. Кім шығып қалатынын кім білсін. Болды, достар, біздің пока что неміз аяқталған сияқты. Мына жанына қою керек, достар. Так, достар, енді біз сандық істеу не істейміз? Кеттік, тура осы жерден бастаймыз, достар. Бұл жерге кирка керек болады екен. О, уголь сразу. Так, достар, қазір, достар, шақырып қалды, кешіріңіздер. Так, угольдерді бітіріп тастайық. Уголь қазір факел жасауға өте қатты керек болады бізге. Охо, көп факел болатын сияқты, достар. Мына жақта да факел, факел емес, болды, иә, по идее. Жарайды, мына жер біткен сияқты. Әрі қарай қазамыз, достар. Ал не шығады екен? Шығатын, шығатын шығар. Қазір реклама, достар, реклама менікінде бар, қалыпты жағдай ғой, сондықтан кешіріңіздер. Қазір келтіреміз қалпына. Енді, достар, сіздер лайк басып, мені қолдап, арнама жазылып кетіңіздер. Давай, давай, лайк басып кетіңіздер. О, золото ма сразу? Мына жақта не сияқты, достар? Түсіп кетіп жүрмін. Да ну, железомен золото бере ма? Блин, оған каменный кирка керек бізге болады, керек болады каменный кирка. Да ну, мына жақта не берді, достар? Алып алу керек мыналардың бәрін. Ё-моё, каменный кирка бар. Кеттік. Не дұрыс? Блин, достар, мынау шынымен мен емес, достар. Мен дейтіндер дұрыс емес. Мен не, мен емес негізі. Мынау не тағы? Иә, міне, золото. Блин, достар, қалма. Бірінші оны темірмен істейді екен ғой. Бірақ железо түсті ма маған? А, міне, екі железо. Екі бізге, үш, төртеу керек шығар, достар. Мына жақта қанша золото? Енді екеу ақ екен. Жарайды, жетеді ол. Кеттік, кеттік, кеттік. Енді железо іздеу керек бізге, железо. Басқа жерлерден іздейік, достар. Мына жақтан болмайтын сияқты. Мә, достар, кеттік, кеттік, кеттік. Мына шет жақтарында болатын шығар. Кеттік, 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 кеттік. О, уголь. Уголь пока бізге керек жоқ. Кеттік. Мына жақта нелер? Темір керек бізге, темір, золотоны алатын, золото үшін бәрі. Достар, жаңа тағы шақырып қалды. Бір видеоны тоқтату керек шығар, достар, кеш батып қалды. Достар, келесі бөлімге қалдырамыз осыны. Келесі бөлім осы 10 лайк жиналған кезде шығатын болады. Достар, давайте, 10 лайк жинап кетіңіздер, арнаға жазылыңыздар, подписаться етіп, мені қолдап кетіңіздер. Достар, қазір не, золотоны алып шығатын боламын обязательно. Достар, давайте, лайк басып, келесі бөлімдерде біз, көп бөлімге созылады бұл, келесі бөлімде көптеген видеолар түсіретін боламыз. Қош, сау болыңдар, достар.